Ей, сәлем, достар! Сіздермен бірге Диас Мақсұт. Бүгін біздер Майнкрафттың сіздерге жап-жаңа технология бәрін жасауды үйретемін. Шатасып қалыппын ғой. Неге Айдын жоқ қазір? Айдын үйінде. Неге көптен видео шықпай, шыққан жоқ деп ойласаңыздар, мен біз енді сабақ басталды. Сабақтан кейін мен сабақ оқуым керек, бәрін істеуім керек қой енді. Сол үшін видео түсіруге уақытым болмай жатыр. Бүгін ғана уақыт болды, достар. Тыныш жер, жайлы өз үйім. Кеттік. Бастаймыз. Создать новый жер. Телевизор істеуді де үйретуім мүмкінмін. Олардың бәрін білсем тек. Кеттік, достар. Яркосын көбейтіп қояйын, достар. Достар, ең алдымен бізге не жасасақ? А, достар, я білемін. Бірінші бізге обязательно ағаш керек. И мындай редстоун қайда? Редстоун керек, достар. Жаттап алыңыздар, осындай заттар керек. И міне. И верстак қайда, достар? Верстак. Верстак міне, достар. И бізге қайда кетті? Опа, міне. И бізге міне. И міне. Ой, кеткіз. Ой, шошып кеттім. Достар, кеттік. Бірінші мынауды қоямыз, сосын мынау алмазный меч аламыз да. Саламыз. Саламыз. Міне. Сосын и міне бір, екі, үш, төрт, бес. Бес блоктан қойып шығасыздар. Ал бір, екі, үш. Үш блок көтересіздер. И ары қарай бүйтесіздер, міне. Сіздерге айтпаймын. Құпия жер жасап жатырмын, достар, сіздер үшін. И мына ортасын тесесіздер. Нешеп тесем? И мына осыны бір, екі, мына жақ. Көрдіңдер ме? Міне, достар. Өйстіп қоясыздар. И обязательно мынауды бірден қоймайсыздар. Бірден қоюға болмайды, достар. Қоймайсыздар, бірден артына көшесіздер. Артынан көшкенде бірінші міне, достар, осылай сындырып аласыздар. И міне. Осыны бүйтесіздер. Міне. И верстакты қоя саласыздар. Болды. Ары қарай енді артымен жұмыс істеледі. Бірінші, әрине, бізге доска керек. И міне, былай қоясыздар, достар. Қателессеңіздер, пауза қойып қарап алыңыздар. Міне. Өйстіп, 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 міне. Қазір жоғарыдан көрсетемін. Осылай, осылай тұру керек, достар. И міне осылай. Міне. И қылышты қоятын сәт келді. Міне. Көрдіңіздер ме? Ой, істемей қалдым. Міне, осылай тіке қойып аласыздар да. Міне, достар. Құпия жерде болсын айт. Ей, жаным. Құпия жерде болсын айт, достар. Қалай, достар? Достар, екінші біздікі. Ой, мына. Осылай, достар. Біріншісін көрсеттім. Енді бізге ванна жасаймыз, ванна. Ең бірінші бізге кварцит блок. Міне. А, тұр, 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 достар. Міне. Ой. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Бес блоктан қоясыздар. Міне. Ой. Міне. И қалай қалай қоясыз? Ұмытып өзім. Енді сабақта келгендей коронавирус, достар, үйден шықпаңыздар, отырыңыздар үйде. Бұл коронавирус деген бәле. Достар, қалай қалай еді? Ұмытып қалдым. ұмытқан сияқты. Иә, достар, ұмытқан жоқ. Ой, міне. Достар, менікі қатады сөйтіп өзімен өзі. Міне. Осылай тұра берсін, достар. Өздеріңіз әдемілейсіздер ғой. Міне. Сосын мына жерге тағы да істейсіздер. Ой. Қатады. Міне. Міне. И мына жерінде жабасыздар. Былай жабасыздар. Болды. Өздеріңіз үй сияқты істейсіздер ма, білмеймін. Былай істеп. Өйстіп істегенді ұнатамын. Болды. И бізге рычаг. Тұр, тұр, тұр. Опа, болды, достар. Өйстіп былай, былай мына жерге келеді. Иә, болды. Ой. Міне, достар. Жерден келеді. И достар, бізге рычаг керек. Рычаг, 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 рычаг. Опа, мына рычаг, достар. Опа, достар, мына жерге қоясыз. Ой. Осы жерге қоясыздар. Болды. Достар, істеп тұр. Міне. Ей, достар, ұмытып қалдым. Өйткені сабақ басталды. Ұмытатын кез енді телефонды. Көп білмей қалуым да мүмкін, достар. Сол үшін айып етпеңіздер. Ренжімеңіздер, қонақтар, бала шағалар, қу сынды. Достар, мен ардама лайк бас. Лайк басыңыздар, қоңырауын басыңыздар, бәрін басыңыздар, короче. Міне. Міне, лайк деген мындай андай саусақ тұрады. Бір қолын көтеріп тұрған. Лайк деп тұрған. Соны басасыздар. Ой, соны басасыздар и подписаться деген қызыл кнопка да. Соны сұрға айналып жіберсеңіздер болды, сіздер мықты, мықты адамсыздар, елге танылған адамсыздар, елге танылған адам боласыздар. Деп өтірік айтпай ақ қояйын. Ой. И достар. Ха-ха-ха. Міне. Өйстіп қоясыздар. Именно өйстіп қою керек. Жас қуғынбай. Жас қуғынбай, иә. Неге қуғынбай? Қуғынбай. Мен қуғынбай. Ту. Міне. Өйстіп қоясыздар. И міне. Достар, жаттап алыңыздар бұл. Бұл сіздерге не YouTube түсіргенде де керек болуы мүмкін. Міне, и мына жерге. Достар, істей ме? Көріп алайық бірінші. Ой, істемей тұр. Достар, істемей тұр. Біртүрлі. Істемейді, достар. Мына жерге қою керек. Міне, достар. Көрдіңіздер ме? Болды, істеліп тұр. Былай астына қойып тастамаңыздар, міне. Редстоунның үстінде тұру керек. Болды, енді бізге ең последний ма, ең последний емес па, су керек енді. Суды бүйтіп. И болды. Міне. Міне. Ой, достар. Қате, қате, қате. Ең соңғы деп ойлап едім. Қате екен, достар. Достар, әрдайым асықпаңыздар, ұқыпты болыңыздар, бәрін істеңіздер, ана мынау, ла-ла-ла. Қа. Сосын бүйтесіздер, мына астын істейсіздер. Міне. Емдеуге су құясыздар. Последний, достар. Болды, бітті. Міне, достар. Міне. Көрдіңіздер ме? Менен үйрен де жиреніздер. Жас мықты, ең мықты адам. Подписаться етіп отырыңыздар, достар. Ол подписчикке жеткенде мен екінші канал ашам деп уәде бердім. Иә. Енді телевизор жасайын ба? Телевизор жасаймыз, достар. Жасамаймын. Жасайын кеттік. Ей, достар, осы жететін шығар енді, достар. Не? Телевизор жаса деп жатсыздар ма? Ал, достар, осымен қазір. Міне, біздікі обязательно осындай ғой. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды деп айтпай ақ қояйын жатырмыз. Аралдағы өмірді күтсеңіздер, шығарам, достар. Иә, шынымен де шығарам. Күтіңіздер, Аралдағы өмір бірінші бөлімі шықты, екінші бөлімде шығарам. Екінші бөлімде шығарам, достар. Достар, и ауылдағы өмірді де күтсеңіздер, шығарам үшінші бөлімін. Айдын енді үйінде біз обедте мектепке барамыз, сосын кеште ана мындайларды шығара алмаймыз видео. Сол үшін уақыт болмайды. Кеште түсіруіміз мүмкін, достар. Кеште салуым мүмкін. Кеште видео күтіңіздер. Осы видеоны дәл қазір салуым мүмкін. Несе, түнде саламын осы видеоны, достар. Түнде. Түнде жатып алып қараңыздар. Несе, таңертең қараңыздар. Не деп кеттім, достар? Осымен біздің видеомыз аяқталды. Сау, саламатта болыңыздар. Пока, пока. Чао.